Қопарылып қозғалғанда қоныстан, тағдыры бір қазақтармен тоғысқан. Қазақ халқы ұлтшыл ма? Деп сұрадым, жүздеген жыл қонысып отырған орыстан, деді ол мен сұрауыма таңданып. Келгенімде бабам қоныс аударып, қарсы алыпты жомарт жанды қазақтар, төбесіне көтеріп тұзынан да алып, бірі санасып сыйласатын көршінің. Бір бөліскен орман, тоғай, жер суын, қазақ халқы ұлтшылдықты білмейді, айтар болса мақ жарылып мен шынын. Күзді күні түнеп дала қосына, қазақ әнін бір шырқаған қосыла. Қазақ елі ұлтшыл ма? Деп сыр тартып, сұрақ қойдым украиндық досыма. Мүмкін ерсі болды білем менің сауалым, қарсы жауып қара бұлттай қабағым. Қазақтарда жоқ ұлтшылдық атымен, деп қайырды қысқа сөзбен жауабын, көздерінде тұнып тұрған толықмын. Қанды ізі сайрап жатқан жорықтың, Белоруссия барғанымда жаны жас, Белорустың бір қатарына жолықтым. Сөйлеп кетті ол менің туған тілім деп. Қазақтармен болдым Берлин түбінде, ұлым қазақ ауылында тұрады. Қазақтарды ұмытпаймын тірімде, жері бидай, көлі балық, тауы асыл, ағайынға алаңы жоқ жанашыр. Тебіреніп қазақ халқы туралы, осылай деп ақтарды ол адал сыр. Көресінің көрген ұлы көсемнен, кеңесті мен қазақ жайлы шешенмен. Қазақ елі бауырмал ел барынша, көп жақсылық көріп өстік осы елден. Қазақ бізге орын берді төрінен, қазақ бізге бөліп берді жерінен, қазақ бізге бөліп берді нанынан, тірі қалдық келінен. Қазақтарда болмайды ұлттық шектелу, бір өзіңнен басқа ұлтты жек көру. Қазақтарды ұлтшыл десе кімде кім, ол тірінің күйе жағу арына, ол қазақтың жара салу жанына, деді олар бір ауыздан жабыла.